Облыс орталығына Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің акционерлік қоғамдығының төрағасы Қанат Шарлапаев сапармен келді. Ол өңірдегі бірқатар нысандарды аралап, қаржылай қолдау көрсетуге ниетті. Мәселен, мұнай өңдейтін зауыттардың керек жарағымен қамтамасыз ететін Атырау Нефтемаш өндіріс орнына, құрылысы уақытында аяқталмаған Нұрсая ықшам ауданындағы 9 қабатты пәтер үйлерді тез арада тұрғындарға тапсыруды қолға алмақ. Өңірде полипропилен өнімдерін шығаруға ниетті жоғары және орта кәсібилер үшін қолдау көрсетілет. Әзірге пилоттық жобаға 25 миллиард теңге көлемінде қаржы қарастырылып отыр. Егер жоба жемісті болса, алдағы уақытта министрліктермен бірлесіп, мұнай химия саласын дамыту бағытында кешенді жоба дайындалады. Бұл туралы мұнайлы өңірге жұмыс сапарымен келген Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Қанат Шарлапаев мәлімдеді. Мы в следующем году договорились с Министерством энергетикой. Өңірдегі газ химия кешен дамыту мақсатында энергетика министрлігімен, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігімен кешенді жоба әзірлеуді жоспарлап отырмыз. Өңірде полипропилен өнімдерін шығарып, оны шетелге экспорттауға қауқарлы кәсіпорын құрамыз. Ел экономикасының дамуына елеулі үлес қосып отырған холдинг, сонымен қатар агроөнеркәсіп кешенін дамыту және халықты тұрғын үймен қамту бойынша қаржылық қолдау көрсетіп келеді. Биыл облыс әкімдігімен бірлесіп жүзеге асырған Атырау жастары тұрғын үй бағдарламасы аясында 46 жас қоныс тойын тойлаған. 30-ға жуығы қазір отбасы банкінен қолдау тауып, қолайлы тұрғын үй іздеуге кірісіпті. Сондай-ақ жуырда әлеуметтік осал топтағы азаматтардың алғашқы жарнасы үй алуына арналған тың жоба қолға алынады. Сонымен қатар Қанат Шарлапаев іссапары барысында Нұрсай ықшам ауданында жүргізіліп жатқан 9 қабатты тұрғын үйдің құрылыс жұмысымен танысты. Аталған нысан шарттық негізге сәйкес былтырғы жылдың 1-ші қыркүйегінен кешіктірмей пайдалануға беру керек еді. Алайда мерзім аяқталғаннан кейін нысандағы құрылыс монтаж жұмыстары аяқталмаған және тұрғын үйді пайдалануға беру дайын емес болып шықты. Тұрғын үй құрылысына үлесті қасу заңына сәйкес бірыңғай оператор ағымдағы жылдың 22 маусымында осы нысан бойынша кепілдік жағдайдың басталғанын жариялады. Қазіргі кезде біз үлескерлер алдындағы міндеттемелді орындау мақсатында құрылыс аяқтауды тездетіп отырмыз. Біз енді оны қайта бастап тез арада жасауға іс-әрекеттерге кірістік. Қазақстан тұрғын үй компаниясында бұл нысанды құрылысын аяқтауға толық қаражат бар екенін атап өтеміз. Бастапқыда біз оны қаражат бөлген жоқпыз. Застройщиктің өзі өз қаражат есебінен осы нысанды салуға кірісті. Енді кепілдік жағдайын басталғаннан кейін біз енді өз қаражатты саламыз, жұмсаламыз және үлескерлердің алдындағы міндеттемелерді бәрін орындауға тырысамыз. Қазіргі уақытта үлескерлер алдындағы міндеттемелерді орындау мақсатында Қазақстан тұрғын үй компаниясы объектінің құрылысын қайта бастау және тезірек аяқтау үшін тиісті іс-шараларға кіріскен. Осы объектінің құрылысын аяқтау үшін қажетті қаражат Қазақстан тұрғын үй компаниясы акционерлік қоғамында жеткілікті көлемде. 4-9 қабатты тұрғын үйдің 4 блогы ағымдағы жылдың соңына дейін, ал 2 блогы келер жылдың 1-ші жартыжылдық соңында аяқтау жоспарланып отыр. Жыл жақсылық Айбек ғалым, жаңалық қызметі.